Ең алғашқы сабағымыз біздің өрнектерді ықшамдауға арналады. Иррационалдан құтылатын есептерді қарастырамыз және күрделі радикал деген сондай бір майда шүйде тақырыптардан бастайтын боламыз. Сонымен ең алғашқы есеп бізде көбейтінді түріне келтіріңіз дейді. Яғни мынаны былайша айтқанда көбейтішке жіктеу керек. Енді қараңыздар, мынандай бір кішкентай нәрседен қалай мынандай бір үлкен нәрсе шығып кетеді. Енді бұл есепті шығарудың сондай бір тиімді тәсілдерінің біреуі ол қандай екен? Ол мына жауаптарды ашып шығуға болады. Кәдімгідей жақшаны ашып, көбейтшіктерді бір-біріне көбейтіп, жақшаны ашып тастаған кезде қайсысынан мынау шығады, сол есептің жауабы. Немесе бұл жерде уже түсінікті, қараңыздар. Мен мынаны қандай көбейтшікке жіктейді екен? 27 деген 3-тің кубы. Онда мынау да бір нәрсенің кубы деген сөз да. Ол ненің кубы сонда қараңыздар. Кубты шығарып жіберетін болсам, онда қараңыздар, мына жерде бізде x квадрат пен y қалады. Сонда осының кубы мынау, бірінші тұрған өрнек. 27 деген ол 3-тің кубы. Ал енді қараңыздар, бізде 2 кубтың қосындысы. Енді 7-ші сыныптағы формуланы еске түсірейік. Ол қандай формула бізде? A куб қосу B куб деген формуланы еске түсірсек. Ол бізде нені береді? A қосу B. Ал мына жақта A квадрат азайту AB қосу B квадратты береді. Дәл осы формулаға сәйкес біз не істейміз мына жерде? Мынаны жалғастырамыз. A деген менде міне X квадрат Y болып тұр. B деген ол 3 болып тұр сонда. Енді не істейміз ары қарай? A квадрат, яғни мынаны квадраттасақ X-тің 4 дәрежесі y квадрат минус ab деген екеуін көбейтеміз. 3x квадрат y қосу b квадрат ол бізде 9. Мінекей, мынау бізде көбейтішке жіктелді. Сонда іздейміз x квадрат плюс 3, x-тің 4 дәрежесі минус 9 емес, мынау 3 болу керек мына жерде. Мінекей, мынау бізде толық сәйкес келеді. Е жауабы дұрыс екен. Ары қарай келесі екінші есепке қарап көрейік, қараңыздар. Бұл есеп енді ешқандай бір қиын есептің қатарына кірмейді. Өте оңай. Біріншіден 64 деген ол 4-тің 3 дәрежесі. Сондықтан мына жерде 3 пен ол не істейді қазір? Қысқарып кетеді біріншіден. Яғни 239 қосу мынау бізде 4 болады. Енді 239 мен 4 қосылса бізден 243 деген сан шығып тұр. Мына жердегі 5 жайдан жай тұрған жоқ. Значит, мынаның ішінде бір нәрсенің 5 дәрежесі бар деген сөз. Ол бізде қандай санның 5 дәрежесі бұл? Бұл 3-тің 5 дәрежесі. Иә, өйткені 3-тің 4 дәрежесі 81, 5 дәрежесі 243. Демек, осы 5 пен 5 қысқарып, нәтижесінде бізде не шығу керек екен? 3 деген сан шығады екен. Болды, екінші есеп бітті. Ал енді қараңыздар, иррационалдықтан құтылу. Өте көп келетін есептердің біреуі ол бізде осы иррационалдықтан құтылу екен. Қараңыздар. Енді көп келетін түрлері мынау A минус B түрінде келеді. Енді біз одан құтылу үшін мұның қасына A плюс B-ны көбейтеміз. Яғни дәл осы өрнекті екі жағына да бірақ оң таңбамен көбейте саламыз. Мінекей. Сонда бұл бізде не нәрсеге келеді? Бұл 7-ші сыныптағы A минус B. Қазір астына жазайық. Бұл A минус B-ны көбейтеміз. A плюс B-ға деген формулаға келеді. Ол A квадрат азайту B квадрат екен. Енді осыны ары қарай шығаратын болсақ, астына не шығады бізде? Мынаны квадраттасақ 7, мынаны квадраттасақ 3, 7 минус 3, 4 шығады. Ал жоғар жақта бізде не болып жатыр? Жоғар жақта мына екеуі бірдей нәрсе ғой. Осы екеуінің квадраты болып тұр сонда міне. Енді қараңыздар. Енді бұны жоғар жақтағыны A плюс B квадраты деген формуланы еске түсіретін болсақ, A квадрат қосу 2AB қосу B квадрат формуласы бойынша ашылады. Сонда A квадрат 7 қосу 2AB, мына екеуі көбейтілсе 21, қосу B квадрат ол бізде 3. Астында бөлу 4 бар. Енді 7 мен 3 қосылса 15,
Қосу 2 түбір астында 21 бөлу 4 деген жауапты алады екенбіз. Енді көрейік, ондай жауап бар ма бізде. Так. А, о, неге 15 болып кетті? 10 болу керек еді. А, міне, осы жерде қателесіп кеттім. Қараңыздар, енді бізде ол ары қарай мынау осылай қалмайды. Неге? Үйткені қараңыздар, мына үстінен 2-ні жақшаң сыртына шығарып жіберуге болады. Сонда 5 плюс түбір асты 21 болады. Ал астында бөлу 4 тұр ғой. Сонымен мынаны әлі қысқартуға болады. Сонда бізде 5 қосу түбір астында 21 бөлу 2 болады деген сөз. Нақты соңғы жауап. Сонда ол так, қай нұсқада? Неке Д нұсқасында орналасқан екен. Ары қарай жалғастырайық. 4-ші есеп. Енді қараңыздар, өте қызық есеп берілген. Осыған ұқсас есеп бізде неде математикалық сауаттылықта келген. Енді мынау бізде математиканың өзіне келіп тұр. Біріншіден, бұл жерде біз 2-ні жақшаң сыртына шығарып жіберсек, ары қарай не болады? Осылай жалғасып кетіп жатыр, иә? Не болады? 1 бөлінген 11 көбейту 13, яғни осылай жалғасып кете береді. Енді 1-2-ін ғана жазсайын болды. Иә, осылай келіп, соңында 1 бөлінген не қалып жатыр? 19 көбейту 21. Енді қараңыздар. Мынау нәрсе, не нәрсеге берілген? Енді сізге қатысты, иә? Міне, мынаны алып жіктесек. Қараңыздар. А, ол 2-ні шығармай қою керек екен ғой, айтпақшы. Қараңыздаршы, 2-ні әдейі беріп қойған екен. Оны шығарып керек емес екен. Бұл жерден ан бір өшіре салайық. Жоқ, ол 2 тұра бергені дұрыс екен. Неге үйтсем ол есепті әдейі солай берген екен. Енді қараңыздар. Мынаның өзін жіктеп алатын болсам. Қараңыздар, бұл не болады? 1 бөлінген, иә? 11 азайту 1 бөлінген 13 деп жазсам бола ма мына? Қараңыздар, мына. Осылай жазатын болсақ, бұдан не шығады? Ортақ бөлім 11 мен 13 болады. Мынаған 13 береміз, мынаған 11 береміз. Сонда 11-ден 13 жазсақ, мына жерден 2 шығады. Көрдіңдер ма? Сонда мен мына бөлшекті былайынан жаза алады екен. Демек, мен бірінші бөлшекті жазатын болсам, ол 11-ден 1 азайту 13-тен 1 екен ғой. Сонда мыналардың барлығын солай жазып шығуға болады. Қараңыз, мынаны мен 13-тен 1 азайту 15-тен 1 деп жазсам болады. Неге? Өйткені ортақ бөлім берсем, шынымен де 13 пен 15, ал мынаған 15-ін алған 13-ті берген кезде азайтылғанда міне 2 шығады. Сонда не байқаймыз? Мына мен мынау не істейді екен? Жойылып кетеді екен. Ары қарай байқасаңыздар, дәл солай жалғасып кете береді. 15-тен 11 азайту 17-ден 11. Мынау да жойылып кетеді. Дәл солай келген кезде соңында бізде не істейді? Соңында так, мына жерде бізде 17 мен 19 бар. 19 мен 19 кетеді, 17 мен 17 кетеді. Соңында не қалады деген? Азайту 1 бөлінген 21 қалады мен соңында. Мына 19 мен 19-дан 1 мен астын алдындағы минус 19-дан 1 не істейді? Жойылып кетеді. Сонда қалатыны не екен? 11-ден 1 азайту 11-ден 21 қалады екен. Соңғысы қалады екен. Көрдіңіздер ма? Енді бұл екеуін ортақ бөлім береміз. 11 көбейту 21. 21-ден азайту 11. Сонда не болады? Бұл жерде 10 болады. Ал астында 231. Сонда біздің жауабымыз мінекей Б нұсқасында екен. Көрдіңіздер ма? Міне осындай логикамен келген есеп бар бізде. Сауаттылықта бар еді. Так, мынау енді бізде 2020-да математикада өзінде келген екен. Жақсы, ары қарай кеттік. 5-ші есеп. Өте керемет есеп. Қараңыздаршы, түріне қараған кезде шарғын келмейді вообще. Қарамай науға тұр жіберетін есептердің біреуі осы. Бірақ, әрине, әзіл біз бұны шығара білуіміз керек. Мына жердегі ең басты мәселе бізде енді бұл есептің мағынасы неге берілген? Күрделі радикал деген нәрсе бар. Сол күрделі радикалға берілген. Күрделі радикалдың өзінің негізгі арнайы формуласы бар, бірақ мен ол формуланы қолданбаймын ешқашан. Өйткені ол өте үлкен, түрі өте ұсқынсыз, сондықтан мен оны қолданбаймын. Одан да мына нәрсені мен қазір сіздерге қалай оны оп-оңай шығара салуға болады, яғни логикасын көрсететін боламын. Бұл жерде біз есепті қазір біртіндеп не істейміз? Этап бойынша шығарамыз. Ең бірінші біз неден бастаймыз? Мына жерден бастаймыз. Мына түбір асы 13 плюс түбір асы 48 дегендер ғой. Соны бірінші жіктейміз қазір.
Yani bu mananın aslında bir nesnenin kvadratı tur da sol nenin kvadrat ekin kast alamız. Al endi men jazayın. 13 kosu tübir asta 48 degenin içinde bizde 48'de 4'ten köbilgen 12. Ya? Sol 4'ü tübirdin altına 2 deyip şıxarıp alamın. Tübir asta 12'ni kaldırıp koyam. Endi men de mananın içinden kazır no, plus tur koyam. Demek bu yerde bizde a plus b'nin kvadratı tur. Manadan kazır bizde mandai nesli şıxarıp gerek. Mine. Osında nesli şıxarıp gerek. Mağa neyini tabu gerek kazır? A men b'ni tabu gerek. Onu kalay tabam. Ол үшін мына түбір асты 12 деген санға қараймыз. Міне, түбір асты 12-ні қандай сандардың көбейтіндісі ретінде жазуға болады? Мысалы, жазып шығайын. Мысалы, мен ойыма не келіп отырмын? Түбір асты 3 пен мүмкін түбір асты 4-тің иә, қосу деп жаза береміз, пока оған қарамаңыздар. Мынаның квадрат шығар деп ойлаймыз. Немесе тағы да бір идея бар. Түбір асты 6 мен түбір асты 2-нің квадрат шығар мүмкін. Немесе тағы да бір вариант қалды. Ол түбір асты 12 мен 1 болуы да мүмкін. Иә? Міне. Осы үшеуінің біреуі бізде дұрыс болады қазір. Оны қалай тексереміз? Мынаның квадраты мен мынаның квадратын қосып көрейікші. 3 пен 4-ті қоссақ бізден қанша шығады? 7 шығады. Ал бізге 13 деген сан шығу керек. Ал түбір асты 6 мен түбір асты 2-ні квадраттасақ, мына 6 мен 2 қоссақ 8 шығады. Бірақ бізге не керек? Бізге 13 керек. Ал мінекей көрдіңіздер ма? Түбір асты 12-ні квадраттасақ 12, 1-дің квадраты 1, 2-ні қосқанда 13 шықты. Демек, біз таптық. Не екен? Мына нәрсе бізде неге тең екен? Түбір асты 12 қосу 1-дің квадратына тең нәрсе екен. Мына көрдіңіздер ма? Енді мен есепті ары қарай келесі деңгейге өтеміз. Ол мына жерге келеміз енді. Міне. Мына жерге келеміз. Енді мен істеймін, мынаның орнына қазір мына квадратын жазып кететін болсам, мына түбір асты мен істейді ол қазір қысқарып кетеді. Енді мен соған келейін. Кеттік. 5 азайту түбір астында не тұр екен? Түбір асты 12 қосу 1-дің квадраты тұр екен. Ол не істейді енді? Енді ол квадрат мына түбірмен жойылады. Сонда шығатыны 5 азайту түбір астында 12 азайту 1. Демек не шығып жатыр? Қараңыздар, 4 азайту түбір астында 12 шығып жатыр. Енді мен не істеймін? Мен түбір асты 12-нің ішінде бізде 4 пен 3-тің көбейтіндісі ғой. Сол 4-ті түбір астының алдына 2 шығарып қоямын. Яғни 4 азайту 2, сонда түбір астында қанша қалады? 3 қалады. Енді мен осы нәрсені а, не жер қараңыздар, минус тұр ма? Демек бұл бізде қазір не болады? Бұл а минус b-ның квадратына жіктеледі бұл қазір. Енді а мен b-ны табу керек. Ол үшін мен не істеймін? Мына жердегі түбір асты 3-ті ойланам. Немен ненің көбейтіндісі түбір асты? Бір жерде бірақ не бар? Бірақ таңдау бар. Болды. Ол түбір асты 3 пен 1 міне. Мынаның квадраты. Болды, басқа таңдау жоқ. Сосын осы жердегі ең маңызды мәселе, ең маңызды мәселе. Үлкен санды бірінші жазыңыздар. Үлкен сан бірінші тұру керек. Түбір асты 3 бізде 1-ден үлкен. Түбір астының 3-ті түбір астына алғанда 1.7 ма сондай шығар примерно. Міне, сондықтан ол бірінші тұру керек. Міне, мынау тексеріп көрейік. Түбір асты 3-ті квадраттасақ 3 болады, 1-дің квадраты 1 болады, 2-ні қоссаң міне 4 шығып тұр. Болды, таптық. Ондай болса, мен мына нәрсені алып келемін де қазір мынаның орнына кеп жазамын. Енді мен келесі деңгейге өтіп жатырмын. Ол мына 6 мен шығарам қазір міне. Мына жерге келе жатамыз. Ал кеттік. 6 қосу 2. Ал мына жақта не тұр екен? Мынаның ішінде түбір асты 3 минус 1-дің квадраты тұр екен. Енді мына мен алып жойылып кетеді. Ары қарай ашамыз. 6 қосу 2 түбір асты 3 минус 2. Демек не шығып жатыр? 4 плюс 2 түбір асты 3. Қараңыздаршы, дәл осының жаңа біз минусын шығарғанбыз. Болды, уже нау түсінікті бізге. Бұл ненің квадраты болады сонда? Бұл түбір асты 3 плюс 1-дің квадраты бола салады. Міне. Минусы болса минус, плюс болса плюс. Енді істеймін, енді мен соны әкеп мынаның орнына қоямын. Сонда нәтижесінде не шығайын деп тұр қазір бізде? Сыртында 2, түбір астында, соңында не шығып тұр мына жерде? Түбір асты 3 плюс 1-дің квадраты шығып тұр. Көрдіңіздер ма? Так, мынаның бәрін толық жазамын енді. Қазір бізде уже есеп шығайын деп жатыр.
Mana men o ketet. Endi jaqşa anaşatın bolsam. 2 tübir astı 3 plus 2 minus tübir astı 3 plus 2 boladı. Budan ne şıgat? Mınadan o azaytıladın o tübir astı 3 boladı. Al mına o 2 qosılat dağını 4 boladı. Soñğı äri naqtı jawap esepting. Mine körüñizdir mi? Biz eşkanday kürdeli radikal ana onau degen äñgimeni, yani formulanı başka koldanğan joqpız. Al endi ol kürdeli radikaldıñ formulası asam deli kanday kas körekmin. Kateleşpesem tak onu koldanbağandan keyin bilmeyim dal da son mana jerge jazamay atırmın daş. Jarayt bolam jazbayıq ta qoya salayın. İnternetten özleriniz ne sizler tavap alasızlar. Kürdeli radikal men onmen de şarp körüngizler, bırak men onu mülden koldanbayım. Men osılay kanday sandardın köbeytkindisi mına sanga teñ bolat dep okuñ çıkara salam. Jaqsı, bul sizlerge tüsünüktü boldı dep oylayım. Kürdeli radikal. Ar qaray ketek. Ar qaray bizde kelesi esep, 6-nçı esep örnekti ıkşandamız deydi. Endi bul öte oñay esep dereceniñ kasiyetine baylanıstı. Birinciden kubtap alayık. Mınanı kubtasaq 27 bölü 8 köbeytu dereceni dereceye şarğın kezde köbeytiledi. 12 boladı. Al mınau bizde 9 boladı. Köbeytu ne jerde minus 2 derece. Endi osı öte maŋızdı minus 2 derece. Minus degen söz mınanın barlıqtarın ornın ausıtıradı. Al mınau 2 o kvadrattaydı. Tüsünüktü ba? Sonda qaraңыздар kvadrat birinciden minusta plus qılıp jeredi. Sonda mına orındarını ausıtırat. Qaraңыздар 4-tü kvadratı 16 joğarı ketip qaladı. 3-tün kvadratı 9 tömen tüsüp ketedi. Al mınau 6-nın kvadratı 12, bırak o 1 bölünген 6-nın 12 derecesi bızılat. Nau da däl solay. 1 bölünген b-nın 8 derecesi bolat. Endi bul jerde qısqaratın närselerin bärin qısqartayıq. 8 ben 16 qısqarsa 2. Mana men nau qısqarsa 3. Mana o tol qısqarıp ketedi. Ana jerde b-nın 8 derecesinin b-nın 9 derecesinden birew bolat. Sonda ne qalıp jatır? 3 köbeytu 2 köbeytu b boldı. 6 b degen jawap çıkadı eken. Mineki A nusxasında. Kelesi soñğı 7-nçi esep. Bizde mınanday bir esep kelgen eken. Mına bir örnekti ıkşamdaңыз deydi. Munda u 0.109-ga teñ bolsa deydi. Endi qaraңыздар, bir ne istiyimiz? Bul jerde endi bizge kazır mınağan ortak bölüm beremiz, mınağan ortak bölüm beremiz. Sonda ne bolat? Sonda men na jaqşanın işin birinci orında bolayın. Mana nanın özünü kazır jeke köbeytem, mananın özünü jeke köbeytem. Birinci amal, mana ikinci amal bolsın. Sosun ar qaray uje tüsünüktü bolat. Tak, bunu kak köbeytetin bolsa 1 bölünген 4 dereceli tübir astında u minus 2. Tak, mınağan neni beremiz? Osını beremiz qoy. Sonda bunu birden ädemlep jazayık onda. Onda birden ädemlep jazayık. Tak. Qaraңыздар, men mınağan ortak bölüm berim. Birincisi, birinci amalda orındayın deyip atırım. Kettik. Joğarda ne bolat? 1 qosu. Endi qaraңыздар. Mına men mınanı köbeytsek ne bolat? Endi osı jerde tüsündürek, ne? Mına men mınanı köbeytu degen osını kvadrattau degen söz qoy. Bir-birine köbeytip jatırmız, qaraңыздар. Al kvadrattau degenimiz ne? Mına astında u ne istedi? Kvadrattalat 4 bop. Sonda ana 4 pen qısqarıp, jay gana ne qalat eken? Tübir astı u qalat mine. Mınanı kazır mına menden köbeytkeñizde. Sonda ana jerde tübir astı u. Ya? Endi onu qaytadan minus 2 nege köbeytemin? 4 dereceli tübir astında u'ga köbeytuim kerek. Al astında nesi qaldı? Ortak bölüm özün jazıp koyamız. Endi mına jaqta köbeytu ne tur? Däl osı sıyaqtı. Bırak 4 dereceli tübir astında u plus 2 tur. Mınağan da ortak bölüm sonu bergen kezde joğarda ne bolat? 1 qosu tübir astında u i azaytu. Qosu 2 4 dereceli tübir astında u bolat. Al endi bul jerde tak mınanı öçürüp tastay salayın. Tüsünüktü dep oylayın bul. Endi mına ekeu ne istiyimiz kazır? Bir-birine köbeytken kezde mınanı qaraңыздаршы mına jerde u qap ketti. Mine. Mına jerde a minus b a plus b degen närse tur. Mına ekeu. A degenimizde 4 dereceli tübir astında u, b degen 2. Sonda ol ekeuni köbeytken kezde qaraңыздар не болып атыр?
A kvadrat minus B kvadrat. Mananı kvadrattasam, mana kvadratta olatta, mana bizde jaygana tübirastı u okulat. Al mananı kvadrattasam, bu 4 olat. Üstünde bir-birine osla ekeu kubitilip tur. Şimdi üstünde de negizi A kvadrat minus B kvadrat boğatır. Mana qarangızlar, mana bizde A bolsa, mana B bolıp tur. Mana A bolsa, mana B bolıp tur. Üstünde de A minus B, A plus B degen nerse bolıp jatır negizi üstünde de. Так, оны жазып шығарсылайық. Мынау A болды, мынау B болды, мынау A болды, мынау B болды, A квадрат, яғни мен мынаны қазір квадраттап шығам. 1 плюс 2 AB плюс B квадрат, яғни U. Минус B квадрат, мынаны квадраттасам, 2-нің квадраты 4, ал мынаның квадраты жай ғана түбір асты U болады. Енді қараңыздар, ары қарай не болады бұл жерден, қазір қызық болады. Так. 1 минус 2 түбір астында u плюс u болады жоғарда. Енді оны әкеп мынаған көбейтсем, мына үшінші амал ретінде мен мынаны қазір көбейтем мына жерде мынаған. Сонда менде мынау жойылып қысқарып кетейін деп тұр, көрдіңіздер ма? Мына үшінші амал орындалайын деп отыр. Түбір астында u минус 4 көбейтіледі мына нәрсеге. Көрдіңіздер ма, мынау жолып кетеді. Ал енді қараңыздаршы, мына жерде кім байқады, мүмкін бір кейбіреулер байқамады. Мына жерден қазір бізде формула шығып тұр. Ол бізде 1 минус u-дың квадраты деген формула шығып тұр. A квадрат минус 2ab плюс b квадраттан біліп қойдық. Сонда мына жердегі тұрған сыртындағы түбір асты не істейді? Мынаны жоқ қылып жібереді. Сонда қараңыздар не болады? 1 азайту түбір астында u плюс мына жақта түбір астында u шығып жойып кетеді да, жауап былайша айтқанда 1-ге тең болады. Бұл жерде u-дың қандай сан екені бізге мүлде маңызды емес екен. Жауап бәрібір де әрқашанда 1 шығады. Ол u-ға ешқандай не тәуелді емес екен. Болды, жауап бізде шықты. Осымен өрнектерді ықшамдауға, иррационалдықтан құтылуға және күрделі радикалға берілген есептерді аяқтаймыз.